Так, в общем, ассалаумағалейкум, достар. Сіздермен бірге Нера, достар. Бүгінгі видеода бізде челлендж, яғни дробовикпен топ 1 аламыз, достар. Топ 1 алуға, в общем, тырысамыз. Минимум топ 10-ға кіру керек. В общем, М1014 дейтін дробашпен топ 1 алуға тырысамыз. Яғни, достар, осы видеоның соңында сіздер осы видеоны түсіру барысында қандай қызықты моменттер болды, соны қарай аласыздар. Сол себептен видеоның соңына дейін қарап, бір күліп алсаңыздар да болады. Бұл видеоды мен өте ұзақ түсіріп жатырмын, достар. Қазір сағат түнгі 3 болып қалды. Мен 3-те түсіріп жатырмын. Қазір мен дробовик таптым. О, достар, дробовик тауып алдым. Керек қару, достар, кәдімгі өзіме. Бұл видео ұзақ болып кетсе де, ұзақ болып кетпесе де, соңына дейін қарасаңыздар, мен өте қатты қуанатын едім. Қазір енді маған бронежилет пен шлем керек, нормально. Сосын аптекалар жинап алайық, өтірік болсын. Қазір хпымыз азайғанда керек болады. Так, в общем, достар, осы видеоның соңына дейін қарап, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Сіздердің әрбір басқан лайкыңыз маған мотивация береді, достар. Және де арнада активность жайлап жайлап өсіп келе жатыр, достар. Мысалы, алдында бір күнде «Стенка на стенку» дейтін видеомды 30 адам қараған, достар. Мен сол кезде шок болдым ғой. Қазір, достар, мен мінекей бірінші бір адамды көріп тұрмын. В общем, соны қазір өлтіруге тырысамыз. Оның қолында МП 40, ол басқа адаммен атысып жатыр екен. Қазір жайлап аттық. Мә, достар, оғым тимей қалды, бекер атқан секілдімін. Қазір ол мына жақтан шыққанда, давай, давай, оттяжка жасау керек. А, достар, оттяжкамен өлтірдім, в общем, дробашпен. Қазір, достар, маған екінші адамды өлтіріп тастау керек. Сол кезде бір жағынан киллім көтеріледі, бір жағынан видео нормально шығады. Қазір менің дауысым дұрыс естілмей жатса, мән бермей ақ қойыңыздар. Қазір, достар, так, в общем, жүгіреміз, айналамыз. Ей, достар, мынау ататын жерім басылмай қалып жатыр қайта қайта. Анада, достар, төрттің бронежилеті бар екен. Еба, ананы өлтіру қиын болады қазір маған. Қазір жайлап хпымды көбейтіп алайыншы қазір, әйтпесе анаумен атысқым келіп тұрған жоқ, потому что жаңағыда төрттің бір бронежилеті бар. Сразу хед бермесем, анау өлмейтін секілді. Енді менде екінші броник пен екінші шлем. Қазір сол броник пен шлеммен өлтіруге тырысамыз. Ана жоғалып кетті ғой, достар, қазір іздейік. Так, в общем, мә, анауға дейін кетіп қалды, достар. Ана, походу, менен қорқып қашып кеткен секілді. Мә, анау жоқ. Еба, ана анада еще төрттің бронигі болды, еще қашып кетіп тұр менен. Так, в общем, достар, мен енді адам іздей тұрамын өзімнің киллдарымды. Қазір осы жақтан, достар, бір атқан дауыс естілді. М 60 алып кетті қолыма. Так, в общем, аптека 13 штук, стенка жоқ. Мә, достар, М 60 алынып кете берді қайта қайта. Лақтырып тастадым. Қазір, достар, адам іздеймін. Так, в общем, киллдар керек маған, достар. Вообще адам көріп тұрған жоқпын бар ғой мен. Так, осы жаңа, достар, мен жалпы видеоны паузаға қойып қойғанда, кәдімгі дробашпен атқан оқтар естілді. Менің қолымда қазір дробаш пен обрез. Мен только дробашпен атсам, обрезді пайдаланбаймын. Так, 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 адамдарға жетіп қалды, достар. Кәдімгі мен осы жақтан кәдімгі атысқан дауыстар естілді кәдімгі бар ғой. Қазір көрейік. А, достар, ана тұр ғой, бір ешак тұр екен, ешак. Онымен не істейміз енді? Оны да өлтіру керек. Ол, походу, жоғарыға кетіп қалған секілді. Қазір граната лақтырып көрейін. Екінші этажға лақтырайын. Қазір ол үшінші этажға шығып кетпеген болар деп ойлаймын. Так, в общем, оның минасы жоқ. Мынауын чекать етіп алдық. Қазір сразу жүгіріп кетсем ба екен? Так, давай, кеттік жүгіріп. Ол, достар, походу, ол үшінші этажға кетіп қалған секілді. Қазір ана ваннадан, ваннаны чекать етіп алайын. Айта алмай қалдым ғой ваннаны. Ана тұр ғой, достар. Мына минус. Достар, минус етіп тастадым, в общем. Видеоны түсіріп жатырған 5-минут кетіп жатыр екен, достар. Менің дауысым дұрыс естілмей жатырса немесе сөздерім түсініксіз болса, кешірім сұраймын. Себебі қазір сағат түнгі 3 болып жатыр, достар. Опа, антро тағы біреу. Жүгіріп барып. Оп, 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 оп. Мә, достар, в общем, тағы бір килл қоржында бар. Достар, мынада стенка просто толпа ғой, стенкалардың бәрі не істейді екен? Еба, неше стенка бар мынау? Да, достар, мынау мына жерде екі лут болғандықтан мен шатасып кетіп жатырмын. Стенка қай лутта екен? А, мін тұр ғой. Еба, достар, неше стенка. Қазір бір аптека лақтырып тастаймын. Граната, стенка бәрін жинап алайық. Қазір дробашпен атысқанда керек болады стенка. Достар, тупо бір адамнан 10 стенка тауып алғансың ғой, так. Еба, еще прикладка үш бар дробашка. Одан артық не керек? Үштің шлемі, төрттің бронежилеті бар. Мо, достар, қазіргі лутым мықты. Қазір, достар, мен уже 11 адам қалды, маған топ 5-ке кіру керек, достар, минимум. Әйтпесе мен уже қанша катка ойнап жатырмын да, кілең топ 30, топ 20-ларда жүремін. Банағы бір каткамде топ 15-ке кірген секілдімін, походу. Қазір менің қоржынымда 3 килл бар. Қазір паузаға қоя тұрайық. Мына жерде, достар, авиапосылка тұр екен. СК жатыр. Железный бір автомат алып кеткен ғой мынаның ішінде, достар, граник, яғни М79 бар және де үш. Қазір мен, достар, граникті алып, оқтарын атып тастаймын. Қазір әйтпесе бір граникпен атсаңдар, қандайша өлтіріп тастауы мүмкін. Мен бұнымен, достар, адам өлтіріп жатқан жоқпын, просто оқтарын далаға атып тастап отырмын. Так, в общем, болды, дроп М79-дың оқтарын бәрін бітіріп тастадық. Енді бізге келесі, о, достар, бізде зона бар екен. Қазір мен мосттың үстімен жайлап жүгіріп жүремін. Тікесін уже видео түсіріп жатқаныма 7 минут болды, достар. Маған ана вышкаға кіріп алу керек, ол зонаның орта жағында екен. Так, в общем, достар, мен топ 10-ға кірдім. Енді топ 5-ке кіріп, топ 1 алу керек. Мен, достар, топ 1 алмасам да, бұны ютубқа саламын, себебі мен уже бұл өте көп катка ойнап кеттім, достар. Еще ұйқым келіп отыр, бір жағынан монтаждау керек оның бәрін. Так, в общем, достар, мен вышканың үстіне кірдім уже, достар, топ 7. В общем, достар, жеті адам қалды, менімен санағанда сегіз адам қазір. Так, достар, бізде ана жерде бір адам маған қарап тұр. Қазір жақындатып көрсететін боламын монтажбен немесе көрсетпеймін, сіздерге де көрініп тұрған болар. Қазір, достар, пинг, мә, достар, пинг 800 болып кетті ғой, ема, 400 болып кетті. О, осылай жатып алсам, бірақ тым көрінбейді да. Так, в общем, достар, алты адам қалды. Так, алты адам қалды, достар. Мен осы вышкада отыратын болармын немесе қазір атысып кетуім мүмкінмін. Так, в общем, в общем, в общем, в общем, вышкада әлі отырмын. А, ана, достар, көрдіңіздер ме, біреу мосттың үсті жағына келіп, стенка қойып алған. Мен, достар, че то атысқым келіп тұр. Топ 5-ке кіріп, уже топ 5-ке кіремін деп ойлаймын сразу. В общем, достар, кеттім атакаға. Жайлап жайлап қысайын. Достар, 13 стенкамен өліп қалмаймын деп, өліп қалмайтын болармын деген ойдамын қазір. Так, в общем, в общем, в общем, достар, астына адам келетін сияқты. Опа, опа, достар, біреу, бір адам көріп тұр. Менің оқтарым алысқа жетпейді ғой. Ема, вообще ей, достар, ема, ПК заяц дейтін ешак болса, өлтіріп тастады. Бірақ, достар, мен қазір, в общем, топ 5-ке кірдім ғой. Самое главное, топ 5-ке кірдім, бірақ топ 1 ала алмағаным өкінішті болды. Егер де, достар, сіздерге осы видео, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған мен, Рақо. Сау болыңыздар. Мен адамға жайлап барамын да. Жоқ, оттяжка беріп тұрсың, достар. Дуло ұстап аламын, ешкім алып кетпес үшін. Ойбай, достар. Ата-ана сила. Уху, достар. Әтілеуді бірінші жүрген. Достар, бірден Бимасакидің ішінде. Бұл, достар, есікті рейтинг. Мен просто сағат түнгі 3-те. Ажар 2:30 ойнап жатырмын. Батыс уақытымен. Бірақ, достар, мен екран боттар түсінбедім. Ойбай! Мен көтек хит беріп тастап едім, достар. Еба. Оған неге ойбай, көтек. Қаш, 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 қаш. Не, Тимур навык жоқ десең, Тимур навык болды. Тимур бар, бірақ навык ұнамайды вообще маған. Баяғыда ойнадым ғой, базар жоқ, бірақ вообще ұнамайды. Қашамыз, қашамыз, қашамыз. Достар, ана мен до конца қуанып тұрмын. Егер достар осы вышкада маған керек қару болмаса, мен өлетін сияқтымын, походу. Беги, та, беги, беги, беги. Достар, барымша мазит тұратын. Күтті аптека істеп аламын да. Еба, достар. Еба. Вот это, достар, тупить етіп кетті ғой мына моментте. Мен просто тупойский граната лақтырдым да. Анау сол тупойский граната өзі тупой болып түсіп қалып тұр, достар, үшін бір сөзбен. Мен, достар, көріп тастадым. Оны сып қоюға. Еба, достар, мен сапермен қарсы ғой. Өлтір, өлтір, өлтір. Еба, достар. Ема, ана Март деген мал екен ғой жүрген. Мал етіп өлтіріп тастады мені, достар. Сковородкам енді өлтіргенде хат берді. Еба, вот это. Еба, достар, басып кетіп отыр ғой. В общем, достар, ана петух екен. Қазір жайлап ослепающий гранат лақтырдым. Мына жаққа не қойып отыр, махайып тұр менен бас естімес үшін. Хоп, достар. Мә, аптека жинап алайық. 10 штук аптечка бар, достар. Оппана. Еба. В общем, достар, қазір мен ешкім артын подсосать етіп кетпесе деп тілеп отырмын. Ойбай, достар. Анау, ей! Мә, достар. Сәлем тұр. Е, крыса, неғып тұрсың?